гармоникалық тербелістің ең белгілі мысалдарының бірі маятниктің қозғалысы егер біз массасы әртүрлі бірақ ұзындығы бірдей екі маятникті салыстыратын болсақ олардың тербеліс периодтары бірдей екенін байқаймыз ал егер маятниктердің ұзындығын өзгертетін болсақ оның тербеліс периоды сәйкесінше өзгеретінін байқауға болады осыдан екі маятниктің ұзындықтары бірдей болса олардың тербеліс периодтары да бірдей болады деген қорытынды жасай аламыз